Ресейдің әйгілі циркі Астанаға келді. Енді ел ордалықтар Наурыздың 25-не дейін үнді пілін, пума, арстан, маймыл, лама, қолтырауын сынды жан-жануар хайуандардың 85 түрін көре алады. Қызыққа үйілген жұрттың қарасы қалың. Көрерменді хайуандар шоуынан бөлек акробаттар мен сайқымазақтарда баурап, қызыққа кенелтіп жатыр. Цирк жетекшісі біздің елге осыдан 20 жыл бұрын келгендігін айтады. Қазір көркейген Астананы көріп таң тамаша. Бас қаладан кейін өнерпаздар Алматы мен Шымкентке бармақ. Бұл үлкен шоу ерекшелігі қазір жануарларды қолға жаңа әдістермен үйретіп жатырмыз. Сәлгінде ғана манежде көргендеріңіздей аңдардың күйі жақсы. Осыдан 100 жыл бұрын жануарларды циркке үйрету басқа шет. Қазір мүлдем өзгеше. Бағдарламамыз елордада әлі де жалғасатын болады.